Ханчжоу қаласынан сүйінші хабар жетті. Қытай төрінде Азия ойындар жалғасып жатыр. Және бүгін сұрмергендеріміз командалық сында топ жарды. Артынша дәл осы қыздар жекелей сында сәтті өнер көрсетіп, құрама қоржынына тағы бір медаль салды. Үш күн күткен алтын. Бүгін стендату алаңында қазақ қыздары керемет өнер көрсетіп, біріміз бірнеше рет жеңіс тұғырына көтерілді. Әсіресе скит бәсекесінде ел намысын қорғаған үштік атап айтқанда Әсем Орынбай, Зоя Кравченко және Ольга Панарина финалға дейін жетіп, соңғысында Қытай қыздарынан асып түсті. Жалпы есепте 350 ұпай жинады. Сәйкесінше Азия ойындарының рекордын жаңартты. Ситуация такая. Жағдайымыз жақсы. Бұл жоспарда болған алтын жүлде. Өйткені тыңғылықты дайындалдық. Ашығын айту керек, финал өте күрделі өтті. Қытай құрамасы тегеурінді қарсылық танытты. Тіпті алға да шығып кетті. Бірақ қыздарымыздың табандылығының арқасында алтын медальға қол создық. Артынша дәл осы қыздар жекелей жарыста да бақ сынады. Бұл бәсекеде керісінше Қытай өкілдері үздік нәтиже тіркеді. Ал қазақстандық Әсем Орынбай алдыңғы үштікке ілігіп, қола жүлдегер атанды. Осылайша Әсем бір күнде екі рет жеңіс тұғырына көтерілді. Өте қуаныштымын. Енді ең бірінші біздің мақсат ол финалға кіру болды, және де медаль алу болды. Құдайға шүкір бүгін екі медаль алып отырмыз. Біреуісі алтын, екіншісі қола болып қалды енді. Мен бар келгеніміз жасадық енді финал, бірақ өте сондай жақсы финал болды, мықты финал болды. Сондықтан үшінші орын. Ольга Панаринаға да ерекше тоқталуға болады. Ол командалық сында бірінші орын алса, жекелей сында төртінші орынға тұрақтады. Азияда чемпионы қазір 53 жаста, тіпті немересі де бар. Жарыс күні әлі аяқталған жоқ. Ханчжоу төрінде тағы бірнеше спорт бойынша медальдар жиынтығы сарапқа салынып жатыр. Және жаңа ғана қазақстандық Әділбек Мусин 100 метрге баттерфляй әдісімен жүзуде ұлттық құрама қоржынына кезекті қоланы салды. Оның алдында дзюдо шеберлері, одан кейін сұрмергендер күміспен қуантты, қоламен қуантты. Бірақ бәрібір бүгінгі алтынның жөні бөлек, және бұл үлкен жеңістер сериясының басы ғана деп түсінеміз. Өйткені Азия ойындары 9 қазанға дейін жалғасады. Сәйкесінше осы аралықта біздің елімізден келген 524 спортшы, бұл рекордтық көрсеткіш. Медаль саны жағынан, әсіресе алтын саны жағынан да рекордтық көрсеткіш тіркеп, қуанышты сүйінші хабарларды көбірек жеткізуге бізге көмектеседі деген тілек бар. Аслан Қаженов, хабар 24, Қытай, Ханчжоу қаласы.